қайырлы күн достар қалайсыздар бүгін сіздерге грант тұтқан бір бизнес планның қалай жазылғанын көрсететін боламын өздеріңіз көріп отырғандай пайдалы ақпарат болады видеоға лайк басып каналға жазылуды ұмытпаңыздар мінекей бізде бизнес планның бірінші беті облыс аудан қала тақырыбы және бизнес жобаның бастамашысы жазылады иә <coughs> білесіздер мінекей тақырыбы ерекше онлайн және офлайн режимде қатар жұмыс жасайтын кондитерлік өнімдер дайындайтын яғни пісіретін шеберхана деп жаздық бастамашысын жазасыздар бірінші беті өте қарапайым 400 жүз грантының өздеріңіз көріп отырғандай мінекей бизнес жоба облысын жазамыз ауданын қаласын жазамыз одан кейін тақырыбы тақырыптың өзін ө, бір ерекшелікпен жазған дұрыс болады және де бастамашы өзім аты жөніміз толықтай жазамыз тегіміз атымыз одан кейін әкеміздің атын бірінші бет қатты күрделі енді бізде екінші бет ө, бірінші бөлімет жобаның бастамашысы бойынша толық аты жөніміз тегіміз атымыз әкеміздің аты жсн номер одан кейін байланыс телефонымыз мен өзімдікін жазып қойдым осындай форматта жазасыздар тұрғын үй тұрып жатқан мекен жайымыз міндетті түрде жазылады одан кейін мәртебеміз иә мысалы жеке кәсіпкер жұмыссыз одан кейін әлеуметтік статусымыз Көп балалы отбасы немесе мүгедек бала бағушы қандас деген сияқты одан кейін заңды тіркелген прописка мекен жайымыз толық жазылады көше үйге дейін кәсіпкерлік қызметтегі тәжірибеміз ресми мысалы ипмызға екі жыл болса ресми екі жыл деген сияқты бейресми болса бейресми деп одан кейін отбасылық жағдайымыз мысалы үйленгенмін бес балам бар жастары осындай деген сияқты кеттік бізде екінші бизнес жобаның мақсаты бұл жерде ә, бизнес жоспардың шаблонында бір сөзбен ә, бір сөйлеммен жеткіз деген біз былай жеткіздік онлайн және оффлайн режимде қатар жұмыс жасайтын кондитерлік өнімдер дайындайтын шеберхана ашу бойынша жобаны жүзеге асыру үшін құрал жабдықтар сатып алу мақсатында деп грант қаражатын алу үшінші бөлім жобаның қысқаша ақпарат жоба бойынша бұл жерде ә, ашатын жобамыз туралы түсінікті бір екі сөйлеммен және де өнімдеріміздің ассортиментін жазып кеттік ә, сіздер де дәл осылай жазасыздар жобаның аты мақсаты және де ассортимент таварларымыздың ең негізгі бөлімнің бірі төртінші бөлім бизнес жобаны іске асыру үшін қажетті тауар немесе қызметтердің тізбесі өздеріңіз көріп отырғандай 12 зат жазғанбыз бұл жерде айта кететін ө, ерекшелік мына жерде қараңыздар бірінші атауы дегенде қарасаңыздар мысалы азық түлік иә мысалы арналған мұздатқыш иә lg мына жерде вытяжка тұр бұның тоже брендін жазып қойғанбыз мойканың бренді Ә, ондай одан кейін миксердің бренді блендердің вапельницаның барлығының брендін жазғанбыз неге өйткені бұл жерде ә, комиссияда сұрайды артикулы қандай қандай брендтікі сол үшін керек болады енді мына жерде бағасы бірінші саны бағасы одан кейін жалпы сомасы және грант қаражаты меншік қаражаты бұл жерде қатып қалған ә, не жоқ бір миллион үш жүз сексен мыңға туралы одан артық болса да болады артығын өзіңіз қосасыз деп жазасыз өздеріңіз көріп отырғандай мысалы бір миллион бес жүз сегіз мың миллион үш жүз сексен гранттан жүз жиырма сегіз мың өз қаражатым деп иә мына жерде он жеті зат болады мінекей өздеріңіз көріп отырғандай миллион үш жүз сексен гранттың қаражаты жүз жиырма сегіз мың өзіміздің меншікті қаражатымыз меншік қаражаты деген ол өзіміз қосатын ақша иә астына да жазып кеттік анықтама беріп мінекей ең негізгі бөлім осы төртінші бөлім негізгі бөлімнің бірі десек болады Ө, сол есеп қисап осы жердегі сандардан шатаспау керек және де жазатын заттарымыздың алатын заттарымыздың брендтік маркаларын жазуымыз керек одан кейін бізде бесінші бөлім қызметтің бағасы қызмет не өніміміздің иә міне он түрлі өнім жаздық атаулары және бағалар барлығы түсінікті теңгемен одан кейін мінекей алтыншы бөлім бағаларды есепке ескере отырып бір айдағы кіріс он түрлі өнім он түрлі баға бір айдағы көлемі және жалпы сатылым көлемі бір айда түсетін табыс иә жалпы табыс бұл пайда емес жалпы табыс деп есептеледі бір айдағы табыс жетінші бөлімге келдік жетінші бөлім негізгі бөлімдердің бірі пайда болжамы иә есеп қисап біршама күрделі болады өздеріңіз көріп отырғандай он түрлі өнімімізді жаздық жанына 2023 мың жылдағы сатылым көлемі асында шығыстар мен кірістерге түсініктеме беріп кеткенбіз қарасаңыздар неге алты ай екі мың жиырма үште себебі мысалы бізде маусым айында грант қаражат түссе шілдеден бастап сатылым болады сонда шілдеден бастап алтайлық айлық түсім кіріс шығыс алты айға есептеледі екі мың жиырма үште 24-25-те 12 айға толық есептеледі. Мамыр айында бізде конкурс болса, маусым айында қаражат түсі шілдеден басталады жұмыс. Осылай жазамыз екінші патоктікін. Өздеріңіз көріп отырғандай, ә, кірістер жаңағы біздің бір айлық кірісіміз, оны 6-ға көбейтіп жаздық. 23-те, 24, 24-25-те 12-ге көбейтіп. Ал шығыстарға келсек, қазір мен белгілеп көрсетіп жатырмын. Жеке кәсіпкер үшін әлеуметтік төлемдер табыс салығы жалға алу шығындары еңбекақы коммуналдық шығындар, ең шығындар шикізат шығындар жарнамалық шығындар және жалпы шығыс мөлшерлемесі астында бір жылдық таза пайда иә өздеріңіз көріп отырғандай бұл жерде есеп қисап өте берік болу керек жақсылап есептеу керек бір айлық табысымызды мысалы жиырма үште алты айға жиырма төртте жиырма бесте он айларға көбейтеміз шығыстар да дәл солай тиісінше алынаы есебі соңында осылай шығады астынан былай арнайы шығыстар мен кірістерге түсініктемелер беріп кеткендеріңіз өздеріңіз үшін дұрыс мынаны жақсылап оқып шықсаңыздар да болады мінекей кіріс өндіріс болжамды нәтижелері бойынша анықталады иә қалыптасады екі мың жиырма үште міне маусымда ақша түседі шілдеден бастап жоба іске асады екі мың жиырма үште алты ай кіріс шығыс жиырма төрт жиырма бес он екі ай толық еңбекақы мінекей еңбекақыда жазып та қойдық бір қызметкер мысалы жүз елу мың теңге әлеуметтік төлемдері осы жүз елу мыңның ішінен бөлек алынады иә осының ішінен алынып төленеді оны да жазып қойдық мына жақта жеке жазған жоқпыз тек жеке кәсіпкер үшін әлеуметтік төлемдерін толық жаздық медициналық пенсионный және социальные одан кейін мінекей жалға алу шығындары жетпіс мың теңге коммуналдық шығындар бар жиырма мың әлеуметтік төлемдер ипның он төрт мың үш табыс салығы үш жарнамалық шығынымыз бар отыз мың және елу пайыз ең негізгі күрделі бөлім осы жетінші бөлім төртінші бөлім мен жетінші бөлім күрделі болып табылады сегізінші бөлім бұл жерде өніміміз одан кейін бағасы данаға неге килограммға шаққандағы бірлігіне одан кейін мінекей кімге сатасыз жеке тапсырыс берушілер сататын адамдарыңыздың мысалы оптом өткізсеңіз номерлерін жазып қойыңыз қай қала бойынша сатасыз қай аудан және де не нәрселер керек сатуға иә мысалы қандай техникалық талаптар арнайы пакеттер сапалы өнім қолайлы баға дегендей және конкуренттері он түрлі өнімімізді осылай жазып шығамыз кестеге толықтырып енді сіздерде қалай екенін білмеймін екі өнім болса екі өнім үшеу болса үшеу дегендей бізде тоғызыншы бөлім тұтынушылар бойынша талдау әлеуетті бірінші өз аймағымыздағы бір әлеуетті тұтынушының орташа айлық табысы иә зерттеулер жұмысын жүргізу нәтижесінде жүз қырық теңге және бір жылдан ешерет алады Шама мен шамамен он 15 деп жаздық және Ө, тұрғындардың зарплатасын қалай табысын қалай таптыңдар дегенде жеке талдау есебінен сауалнама дедік және де кім конкурент бола алады бізде енді кондитерлік болғаннан кейін шағын кондитерлік дүкендер дедік бірақ бізде кондитерлік шеберхана иә 10, 10 бөлім бізде клиентке өзір әрекеттесу қай жерде орналасады одан кейін қандай осы жерде орналасқанның артықшылығы бар мысалы қарасаңыздар бірінші артықшылық екінші үшінші деп жазып қойғанбыз сіздер де солай жазыңыздар және де клиенттер қалай табады сіздерді оны да бірінші былай екінші былай үшінші деп белгілегенбіз он бірінші бөлімде мінекей сіздің шикізат алатын өнім берушілеріңіз бар болса сол бойынша біз жаздық мінекей үш жылдан бері бар деп одан кейін соңғысында клиенттерден қандай ерекшеліктеріңіз бар бұл жерде де мінекей бәсекелестерден мынадай мынадай деп бес түрлі ерекшелігін атап көрсеттік сәттілік барша